Саламатсыздар ма? Талдықорған жоғарғы политехникалық колледжінің студенттері. Мен Балабеков Әділет Манапұлы, дене шынықтыру және спорт мамандығының оқытушысы. Сіздердің назарларыңызға волейбол ойынында допты жоғарыдан тік қосу тәсілі туралы бейне сабағымды ұсынамын. Волейбол бұл тамаша спорт түрі. Бүкіл әлемде танымал және сұранысқа ие. Ол дененің барлық бұлшықеттерін шынықтырады және оны біркелкі дамытады. Волейбол ойынын үйренген соң басқа да спорттық ойындарды меңгеру оңай. Ал біз допты ойынға жоғарыдан тік ойынға қосу техникасынан бастаймыз. Ойында жеңіске жету үшін сіз бірнеше соққыларды меңгеруіңіз керек. Волейбол ойынында допты жоғарыдан тік ойынға қосу тәсілін әр ойыншы меңгеруі қажет. Допты ойынға қосудың сапасы команданың жеңіске жетуіне тікелей әсерін тигізеді. Ал енді жоғарыдан тік ойынға қосу техникасын талдап, оның артықшылықтарын қарастырып көрейік. Алдымен жоғарыдан тік ойынға қосу техникасын тұтас орындалуын көрейік. Суретте жоғарыдан тік ойынға қосу техникасын орындау реті көрсетілген. Әрі қарай біз әр қозғалысты мұқият қарастырайық. Бірінші қадам. Бастапқы қалып, тірейтін аяқты алға басып, допты созылып тұрған бір аттас қолмен ұстап тұрады. Екінші қол шынтақ буынынан бүгіліп, параллелді орналасып, серпі үшін дайындалады. Екінші қадам доппен созылған қол лақтыру үшін жоғарғы жылжуды жалғастырады. Бос қол артқа қайырлады да, шынтақ иық деңгейіне дейін көтеріледі. Ойыншы көздеген нүктеге бағыттайды. Үшінші қадам. Бастапқы қозғалыста доп сәл алға жоғары лақтырылады. Бұл кезеңде допты артқа асырмау немесе алға қарай ұшып кетпеуін ескеру керек. Дұрыс лақтыру оның алдағы траекториясын анықтайды. Сол мезгілде ұратын қол түзеліп барып артқа сермеледі. Төртінші қадам. Бұл фазада допты ойынға қосушы ойыншы қолдың доппен жанасу нүктесін көзбен анықтайды. Соққы жасау үшін денемен қарсы қозғалыс жасап, кеңістікке ыңғайлы тұрысын анықтайды. Бесінші қадам. Бұл кезеңде соғатын қол шынтақ буынынан түзетіледі. Қолдың саусақтары бір тұтас және түзетілген. Қолдың буындарын босаңсытпау керек. Соғатын қол біртіндеп төмен түседі. Алтыншы қадам. Ойыншы қолының доппен жанасу сәті маңызды кезеңдерінің бірі болып табылады. Себебі соққы техникасы допты дұрыс ұшу траекториясын жасауды және соққы күшін анықтайды. Орған кезде білек пен білезік буындары бір тұтас болып, соққы күшін анықтайды. Жетінші қадам. Допты ойынға қосқаннан кейін ойыншы инерциясымен алға қадам жасап, волейбол алаңының бет сызығын асып өзінің аймағына енеді. Тәсілді орындау кезінде қол мен аяқтардың үйлесімділігін сақтау керек. Енді допты жоғарыдан тік ойынға қосу техникасын тамашалайық. Достар, бүгінгі бейне сабақта волейбол ойындағы ең маңызды тәсілдердің бірін қарастырдық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.